Ал ұлттық ұланның Шымкенттегі 65-06 әскери бөлімінде Сырым Сүндетовтың ерлігі әлі күнге дейін аңызда айтылады. 2016 жылдың 5 маусымында Ақтөбеде болған теракт кезінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген ол ланкестердің әскери бөлімді басып алуына жол бермей тосқауыл қоя білді. Өзі 8 жерінен ауыр жараланып 2 ай жансақтау бөлімінде жатты. Бүгінде оның осы ерлігі өзі қызмет ететін бөлімде ғана емес, жалпы жас ұрпақты отан сүйгіштікке тәрбиелеуде де үлгі өнеге ретінде айтылып жүр. Сырым Сүндетов Ақтөбеде болған теракт кезінде қаладағы 66-55 әскери бөлімінде қару-жарақ қоймасында кезекшілікте тұрған болатын. Дабыл қағылысымен сыртқа жүгіріп шығады. Бірақ оқыс оқиға бола қалған жағдайда дабылмен бірге құпия сөз де айтылу тиіс еді. Олай болмағандықтан сарбаздар бұны кезекті оқу-жаттығу деп қабылдаған. Мен ойладым, жаңағыдай киген 17 адам біздің офицерлер гражданский форманы киіп, біздің іс-әрекетімізді дайындығымызды тексергісі келіп тұрған шығар деп. Жаңа лакестер бірден, яғни біз жаққа қарай оқ жаудыртады. Егі жерімі жарақат алам сау кезде, сол жақ саны менен оң жақ көкірегіме. Шұғыл әрекетке көшкен жауынгерлерде оғата бастайды. Өзі жаралы жатқан Сырымда бір ланкесті мұрттай жұрат. Алайда жан жақтан қаумалаған жау бұларды қорша болады. Тірі қалғандарын қинап, қару жарақ қоймасының қайда екенін сұрайды. Сырымның да басына қару тақайды. Аузынан білмеймін дегеннен басқа сөз шықпаған оны бауыздап өлтірмекші болады. Екі саусағын мұрма тығып, басымды көтеріп, мойныма пышағын тақай бергісі келеді. Сол сәтте екі қолымды мойнымен жауып үлгерген болатынмын. Қолымды аламағандықтан 8 жерінен тағы да арт жағынан пышақтап кеткен болатын. Осылайша ланкестер өлді деп тастап кеткен Сырым есін жоғалтпауға тырысады. Жедел жәрдем келгенше бәрін біліп жатады. Өткен өмірімен артық кем кеткен тұстарым бірден ойыма оралды дейді батыр жігіт. Ал бұл кезде бүкіл әлем Ақтөбедегі теракт жайлы жарыса жазып жатқан болатын. Суық хабарды алғаш әкесі естиді. Балаңыз осындай болды, ауыр жарақат алды, хал үстінде дегенсін, енді үйде ешқандай ойланбастан жүрген адам әкесі ауыр дейді. Врачтарға айттым, не керек, қандай көмек керек менің әкеме. Өкпесі жарамайды дейді, екі өкпесі жарамсыз. Мен айттым, мен өкпемді берейін деймін. Соның кейін айттым, күтіңіз, күтіңіз, көрейік. Көрейік. Хал үстінде жатқан сарбазды авиация көмегімен Астанадағы ұлттық нейрохирургия орталығына жеткізген. Сонда 2 ай жансақтау бөлімінде жатады. Екі өкпесімен жұлынына күрделі операциялар жасалады. Алғашында дәрігерлер әкесіне балаңыздың жағдайы ауыр дейді. Кейін өмір бойы мүгедек болып қалу мүмкін екенін айтады. Бірақ қолдан келгеннің бәрін жасайды. Әскери басшылар да қолдау көрсетіп қамқорлық танытады. Осылайша Алланың қалауымен ата-анасы мен бауырларының ақ тілеуінің арқасында ардауыл бір аунап тұрып қатарға қосылады. Бұл Сырым Сүндетов қызмет ететін ұлттық ұланның Шымкент қаласындағы 65-06 әскери бөлімі. Бұнда ол бір жарым жылдан бері жас сарбаздарға білгенін үйретіп, тәрбие жұмыстарымен айналысады. Ортасына сыйлы жұмысына жауапты. Қазіргі жас өспірімдерге біздің жас сарбаздарымызға өте үлкен өнеге ерлік деп санаймын мен. Сырым өзінің жұмысына өте жауапты адам. Сырым Сүндетовпен бірге жұмыс істейтін әріптестері оның бұл ерлігін мақтаныш етіп қана қоймай, жас сарбаздарға үлгі өнеге ретінде айтып отырады. Ана сүтін ары демген алтын астай ұлдың алар асуы әлі алда. Жандос Жұмабек, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысы.